Армысыздар, эфирде жаңалықтар. Күннің айшықты оқиғасы мен өзекті мәселесі біздің топтамада. Студияда Алмас Мұсабеков. Бүгінгі жаңалықтарымыздан көретіндеріңіз. Теміртауда көп қабатты тұрғын үйдің төбесі опырылып құлады. Тұрғындар төбені жөндеуге ақша жинап үлгермедік дейді. Қарағандылықтарды Фараон туристік фирмасы тақырға отырғызып кетті. Енді 30-ға жуық қала тұрғыны туристік фирманың үстінен сотқа арыз берген. Алайда тергеу істері көңіл көншітпейді дейді олар. Во-первых, Юго-Восточный отдел полиции, я считаю, очень безалаберно, что целый месяц продержали дело, никого из нас не вызывали и вообще следственные действия вообще никаких не принимали. Қарағандыдағы атышулы Серік Ахметовке қатысты сотта куәлерден жауап алынып жатыр. Бүгінгі сот отырысында куәгерлік еткендерден бұрынғы әкім Бауыржан Әбдішевке тиесілі жаяу жол төсеніштері зауыты жайлы сұрастырылды. Теміртауда көп қабатты тұрғын үйдің төбесі опырылып құлады. Тұрғындар төбені жөндеуге ақша жинап үлгермедік дейді. Енді 16 отбасы баспанасыз қалып отыр. Олардың кейбірі оқу орнын жатақханасына орналасса, өзгесі жақындарын үйін паналауға мәжбүр. Оқыс оқиға 11 тамыз күні кешкілік ескі қаладағы Школьная көшесі 16 үйде орын алып отыр. Қалалық төтенше жағдайлар басқармасына шұғыл ақпарат келіп түскен соң, мамандар аталмыш үйдің бірінші подъездің тұрғындарын қауіпсіз жерге көшірген. Школьная 16 мекен жайы бойынша бірінші подъездің төбесі құлау фактісі орын алды. Оқиға орнына келген кезде жергілікті мемлекет органдарының күш құралдары мен жаңа осы тұрғындардың бәрін көшірдік. Жергілікті орын оцепление алынды. Қуанышқа орай зардап шеккендер мен құрбан болғандар жоқ. Ондағы 16 отбасының 10-ы уақытша политехникалық колледжге көшірілген. Қалғандары туыстардың үйіне қоныстанды. Мамандардың айтуынша, бүгінгі күні үйді қалпына келтіру жұмыстары жүргізілетін болады. Кеше 12 тамыз күні жергілікті басқарушы органда әкімнің орынбасарының қатысуымен төтенше жағдай алдын алу комиссиясы отырысы болды. Сол отырыста тұрғындарды басқа жерге баспана беру шешім қабылданып, осы оқиға бойынша әрі қарай шешім қабылданады. Жалпы Школьная көшесі 16 тұрғын үй 1946 жылы салынған. Осы уақыт ішінде бұл үйге күрделі жөндеу жүргізілмеген. Тұрғындардың айтуынша үйдің төбесі ескіріп, апатты жағдайға жеткен. Алайда тұрғындардың өздері жөндеуге қаражат жинаймын дегенше, подъезд жабындысының плитасы бірақ күнде опырылып қалды. Да, появились трещины, пока все собирали деньги, ну всякое же бывает, да, кто работает, то нет. Үйдің төбесінен сызаттар пайда болды. Тұрғындар жөндеуге ақша жинаймын дегенше құлап қалды. Ескі үй болғандықтан ертерек қамдану керек еді. Алайда көпшілігінде ақша болмады. Ольга Киряновның бұл үйде тұрғанына 15 жыл болған. Үш баланың анасы жергілікті билік ұсынған уақытша баспанадан бас тартып отыр. Әзірге ол туыстарының үйін паналап отыр. Мені жұмыстан шақырып алды, комиссия келді, политехникалық колледжің жатақханасына барудан бас тарттым. Өйткені жұмысым осы жақта, оның үстіне үш балам бар, қарайтын адам жоқ. Аталмыш үйге төтенше жағдай белгіленбеген, бүгін күні арнайы комиссия құрылып, үйді қалпына келтіру жұмыстары жүргізіледі деп жоспарлануда. Қарағандыдағы атышулы Серік Ахметовке қатысты сотта куәгерлерден жауап алынып жатыр. Бүгінгі сот отырысында куәгерлік еткендерден бұрынғы әкім Бауыржан Әбдішевке тиесілі жаяу жол төсеніштері зауыты жайлы сұрастырылды. Үш күн бойы 21 экс-шенінің айыптарын қараған прокурорлар мен қорғаушылар бүгін екі куәгерден ғана сұрақ алып үлгерді. Әуелі мемлекеттік айыптаушылар Виктор Швачкиннен жауап алды. НТП-строй компаниясының директоры 2012 жылы Бауыржан Әбдішев жаяу жол төсеуге арналған плиталар шығаратын зауытта ашқаннан кейін тауарыма сұраныс бірден 20%-ға төмендейді дейді. Тіпті бәсекелестікке шыдамайтынын білген олар шығынға батпай тұрғанда бизнестерінің бағытын өзгертуге мәжбүр болыпты. Бір қызығы, куәгерде сөзін дәлелдейтін жазбаша түрде бір қағаз жоқ. 2012 жылы жаяу жол төсеуге арналған плиталарды өндіру зауытының салынып жатқанын естідім. Мен құрылыс алаңына барып қайтқанда сондағы құрылысшылар зауыттың әкімге тиесілі екендігін айтты. Ал зардап шегуші тарап Қазстроймарт фирмасының қожайыны Александр Керн, Евростандар Қарағанды компаниясының басшысы жұмыскерлерімен қоса тұтынушыларын да өзіне қаратып алды дейді.
2011 жылы әкімдіктегілер зауытыма келіп жұмысымды тексерді. Екі айдан кейін цех бастығы зауыттан кетіп қалды. Бір жылдан кейін евростандартқа орналасқанын естідім. Ал 2012 жылы клиенттерінің бірі евростандарт компаниясының басшылары тас төсеуіштерді менен сатып алуға тыйым салғанын айтты. Бірақ айыпталушылардың орындығында отырған Бауыржан Әбдішев те бұрынғы қорғаныс министрі Серік Ахметов та кінәлерін мойындаған жоқ. Сөздерінше, айыптар ойдан шығарылған. Тіпті сөзімізді дәлелдейтін тиісті құжаттарымыз да бар дейді. Свои предъявленные обвинения не признаю полностью. Прозвучавшие сегодня вчера обвинения являются надуманными и не основанными на фактических обстоятельствах дела. В подтверждение этого я и мои защитники представят собранные соответствующие доказательства и переведут соответствующие доводы. Ваша честь, я уверен, справедливым, объективным разбирательством этого судебного процесса. 4 күн бойы 6 сағаттан өткізілген сот отырысы бүгін түске дейін ғана болды. Судья Исламхан Есенбаев қалған куәгерлерден келесі аптада жауап алатынын айтты. Алмас Мұсабеков, Мейрамгүл Салқынбаева, Жаслан Мағұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал Фараон туристік фирмасынан алданған қарағандылық тұрғындар істің жүргізілу барысына көңілдері толмайды. Олардың айтуынша, құқық қорғау органдары іске өте салғырт қарауда. Себебі біз қай кезде арызданып барсақ, істі тек сол кезде ғана қарайды дейді олар. Бүгін 30-ға жуық Фараон туристік фирмасына алданғандар облыстық прокуратура алдында бас қосты. Олардың айтуынша, іс әлі бір деңгейден де қозғалмаған. Оған оңтүстік шығыс аудандағы полиция бөлімшесіндегілер кінәлі дейді. Себебі істің ақ қарасын ажыратып жатпай, бірден ішкі істер полициясына тапсырған. Тек жақында ғана оларды жапа шеккендер деп жариялады. Специально пришел в милицию. Мен милицияға келдім. Маған өтініш жазбай ақ қойыңыз, сіздің әкеңіз жазып береді деді. Ал зардап шегуші тек менің әкем ғана емес қой. Қарағандылық тұрғын Ілиясова Динара Фараон туристік компаниясына шетелдік сапар үшін 800 мыңға жуық қаржысын құйған. 8 шілде күні саяхатқа шықпақ болған отбасының қолына қажетті құжаттар тек 7 шілде күні ғана тиеді. Ал әуежайға жеткенде шетелге ұшатын саяхатшылардың тізімінде болмай шығады. Это был, конечно, для нас стресс большой. Бұл біз үшін күтпеген жағдай болды. Балаларымыз үшін де ойламаған жерден соққы болды. Себебі біз демалысқа балаларымызбен шықпақшы болғанбыз. Менің ойымша, жұмыстарына салғырт қарайтын бұндай жандар заң бойынша жауап берулері керек. Зардап шегушілердің айтуынша, өздерін тақырға отырғызып кеткен туристік фирманың иесі Жанна Абеева еркіндікте жүр. Ал ақшаларын сұрап барғандарға күнде ертең деген уәдемен тойдырып келеді екен. Соңғы рет тамыздың 4-ті күні уәде етілген кездесу болу керектін. Алайда оларды мекеменің құлыпқа жабылған есігі ғана қарсы алды. Всеми делами занимается мама. Барлық істермен Жаннаның анасы Қарлығаш айналысады. Бізде ол адам туралы барлық мәліметтер бар. Телефон нөмірлері, мекен жайы барлығы да. Олардың кенселері жалға алынған. Егер олар бізге қазір кенсеге кіруге жол бермесе, біз тура солардың үйлеріне барамыз. Ресми мәліметтерге қарағанда облыстық прокуратураның бақылау органдары бұл істі қолдарына алмақшы. Әзірге әділет іздеген алданған тұрғындардың қанша уақытқа дейін қаржыларын кері қайтара алмай жүретіндері белгісіз. Құқық қорғау органдарына шағым түсіргендеріне міне бір айдың жүзі болды. Әзірге бұл іс бойынша құқық қорғау органдары жартып ешнәрсе айтқан жоқ. Меруерт Балкиева, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Херкюн, сауда белгілермен. Галвин – А-классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі – аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Ал нөмірі 93-ші мектеп гимназия шаһарымыздың ең үздік орта білім беру ұйымы атанды. Дәстүрлі тамыз конференциясында қала әкімі Нұрлан Әубәкіров аталмыш мектеп басшылығына 5 миллион теңгенің сертификатын табыстады. Жаңа жиын барысында жаңа оқу жылына енгізілетін жаңашылдықтар да таныстырылды. Соның бірі 4-ші сынып оқушылары қатысатын PIRLS зерттемесі болмақ. Қаламызда дәстүрлі тамыз конференциясы өтті. Білім беру жүйесін жаңартудағы өзекті мәселелерді талқылауға шаһарымыздағы оқу ордаларының басшылары қатысты. Пленарлық отырыс қала әкімі Нұрлан Әубәкіровтің төрағалығымен өтті. Жиын барысында сөз алған Қарағанды қаласының басшысы соңғы 5 жылдықта қалалық білім мекемелері көрсеткіштерінің жоғарылағанына тоқталып өтті. Егерде 2011 жылы алдыңғы және соңғы рейтингілерде балалардың көрсеткіш байқауы 100 реттен айырмашылыққа ие болса, онда биылғы жылы ол айырмашылық бар болғаны 6 ғана. Осылайша бұрындары төмен көрсеткішті ұстап келе жатқан оқу ордаларының да алға шыққанын байқаймыз.
Сондай ақ қалалық мектепке дейінгі ұйымдар желісін кеңейтуге бүгінгі күнде бірқатар басымдықтар берілген. Қарағанды қаласы бойынша мұндай мекемелердің саны 2014 жылы 4 бірлікке артқан. Дегенмен де осы салаға қатысты туындап отырған мәселелер де жоқ емес. Бүгінгі таңдағы экономикалық өзгерістер өткен жылғы Тамыз конференциясының қадамды жоспарларын толығымен жүзеге асыруға мүмкіндік бермеді. Сондықтан біздерге мемлекеттік және жекеменшік әріптестік резервтерін пайдалануға тура келді, дейді қалалық білім бөлімінің жетекшісі. Жекеменшік балабақшалар берілген мемлекеттік тапсырыс 2014 жылдың 1 қыркүйегінде 530 орынды құрады. Бұл көрсеткіш 4 жыл ішінде өзгерген жоқ. Жекеменшік балабақшалардың құрылтайшыларымен жүргізілген белсенді жұмыстар 2014 жылдың 40 мен 2015 жылдың тамыз аралығында мемлекет тапсырысты 677 орын ашуға мүмкіндік берді. Мемлекеттік тапсырыстың бүгінгі таңдағы көрсеткіші 1197 орынды құрап отыр. Бүгінгі күнде оқушының жеке тұлғасын қалыптастырудағы басты бағыт оның қосымша білім алуына бөлінеді. Ал олардың функционалдық сауаттылығын қалыптастыру мәселесі де өзекті болып тұр. Жаңа оқу жылында PISA, TIMSS халықаралық зерттеулердің аспектісі оқушылардың білімі мен шеберліктері сапасының негізгі көрсеткіштерінің бірі болып табылатындықтан оған басымдық мән беру қажет. Сондай-ақ алғаш рет ұйымдастырылып отырған PIRLS зерттемесіне алдағы уақытта 4-ші сынып оқушылары да қатысатын болады. Қазақстандық оқушылардың осы зерттеулер дегі былтырғы нәтижелер функционалдық сауаттылықты қалыптастырудың төменгі деңгейін көрсетіп өтіп отыр. Өткен оқу жылында қаладағы 5 мектеп, номер 3-ші гимназия, 17-ші, 30-ші, 81 және 82-ші орта мектептер PISA TIMSS зерттеулеріне қатысты. Нәтижесі 2016 жылғы басылымдарда жарық көреді. Облысымыз бір тілекті ерлетіп, бір тілекті терлеткен тестілеу мәселесі бойынша республикада алдыңғы көрсеткіштерге ие болды. Десе де білім бөлімінің жетекшісі оқушылардың көбісі тест жауабын жаттап алады, ал логикаға бас ауыртпайды деп бір түйреді. Бұл тамыз кеңесіне тамызық болған жайттың бірі. Ал мұғалім мәртебесін көтеру бойынша біліктілікті арттыру мен ұстаздық кәсіптің қоғамдағы имиджін өсіру күн тәртібіндегі басты мәселе болып отыр. Сонымен қатар алқалық кеңестік жиында үздік білім беру ұйымдарының сертификаттары тапсырылды. Қала бойынша бұндай сертификаттарды тек 5 мектеп ұжымы ғана алды. Ал шаһарымыздағы нөмір 93-ші гимназия ұжымы үздік орта білім беру мекемесі деп танылып, 5 миллион теңгелік сыйақы иеленді. Міне, біздің ұжым үшін үлкен жеңіс ол мына сертификат алуымыз. Ол сертификатты біз материалды техникалық базасын көтеруге негізінде бұл робототехника кабинетін алуға қолданамыз. Рахмет. Мектептен тыс ұйым оқытушылары, балабақшалар тәрбиешілері үшін секциялық отырыстар қаламыздың 21 білім ошақтарында өтеді. Мұнда пәндерді оқытуды жетілдіру бойынша практикалық қадамдар, үздік алғы педагогикалық тәжірибе, өскелең ұрпақты оқыту мен тәрбиелеудегі өзекті мәселелер талқыланатын болады. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында мыңға жуық жағдайы төмен отбасыларға мектеп жабдықтары үлестірілмек. Бүгін Нұр Отан ғимаратында 200-ге тарта мектеп оқушысы оқуға қажетті құралдар алды. Акцияны ұйымдастырушы Қазақстан Республикасы Тұңғыш Президенті қорымен қатар Нұр Отан партиясының Қарағанды облыстық филиалы және Креда қоғамдық бірлестігі қолға алған. 5 баланы тәрбиелеп отырған Жаңагүл Есенгелді қызы бұл акцияға тұңғыш рет қатысып отыр. Бұған дейін де балдырғандары мектеп ұжыматынан түрлі қайырымдылық шаралар барысында құрал жабдықтар алған. Көп балалы ананың сөзіне сенсек, бір баланы мектепке даярлау барысында 60 мың теңге көлемінде қаржы кететін көрінеді. Сол себепті де бұл акция ата-аналар үшін өте тиімді екенін айтады. Енді бүгін мектепке жол атты акциясына қатысып отырғаныма өте қуаныштымын. Біз енді жылда мектепте бізге киіндіруге балаларды өте қиын болатын, енді осындай акциялар жыл сайын жиі болып тұрса екен дейміз. Мектепке жол акциясына Тұңғыш Президенті қорының өкілдері, облыстық мәслихат депутаттары, облыс кәсіпкерлері қатысты. Үлестірілген мектеп жабдықтары көп балалы ата-аналардың және аз қамтылған отбасыларға, жетім балаларға табысталды. Олардың құрметіне арнап мерекелік шара да ұйымдастырылған көрінеді. Түрлі ойындар мен билер балалардың көңілін бір серпіп тастады. Біз
республиканская акция «Дорога в школу». Бұл акция жыл сайын өткізіледі. Біз бүгінгі таңда Қазақстанның барлық аймағын қамтып отырмыз. Биыл біз Қарағанды облысына нақты айтқанда сәуір айында болған тасқыннан зардап шеккендерге көмек беруге келдік. Балаларға тұңғыш президенті қорының белгісі бар. Брендтелген сөмкелер мен кеңсе тауарларын әкеліп отырмыз. Қор басшылығының сөзінше, республика бойынша 5000-ға жуық отбасыға көмек көрсетпек ниетте екен. Ал облысымыздағы аталмыш шара 14 тамыздан 18 тамызға дейін өткізілетін көрінеді. Бұл Қарағанды қаласында ғана емес, сонымен қатар Теміртау, Абай, Шахтин шаһарларында, Мұстафин елді мекенінде және Жезқазған қаласында жалғасын табады. Акция барысында балалар үшін мерекелік бағдарламалар, асфальттағы сурет конкурстары мен спорттық жарыстар ұйымдастырылмақ. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Облысымыздың кәсіпкерлері бизнес жүргізуде кедергілер мен қиындықтарды талқылады. Ондағы мақсат жеке кәсіп жүргізу барысында орын алатын қиыншылықтарды тудырмау немесе оңтайландыру жолдарын қарастыру. Жиын аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков пен Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасы өкілінің қатысуымен өтті. Отырысқа бизнестің екінші деңгейдегі банктердің қызметкерлері, Даму қоры аймақтық институтының өкілдері және мемлекеттік органдардың қызметкерлері қатысты. Негізгі мақсат – ерекше экономикалық кезеңдегі бизнесті жүргізуде орын алатын қиыншылықтар шешу. Жаңа экономикалық шарттарға және жаһандық экономикаға бірігуге шақыруды мақсат тұтқан жиында облыс әкімі кәсіпкерлікті қолдаудағы түйткілді мәселеге тоқталды. Айта кетер жайт, кәсіпкерлікті қолға алып жатқандарға мемлекет тарапынан қолдау көрсетіледі және көрсетіліп келеді. Бірақ олар көп нәрсені қалайды. Субсидия ретінде болсын, жеңілдік болсын. Алайда сіздер экономикалық сауатты адамсыздар. Елдегі болып жатқан экономикалық жағдайлар туралы да хабардарсыздар. Сондықтан осыған назар аударыңыздар. Шара барысында бизнес көрсетуде орын алған нақты мәселелер бойынша мониторинг көрсетілді. Онда облысымыздағы бюджеттен шығындалған қаржының көлемі есептелген. Республика бойынша кәсіпкерлерді қолдауда облысымыз алдыңғы орындарды иеленіп жүргенін айтқан Абылай Исабекұлы оның пайдасы мен зиян жағына баса назар аударды. Бізге қазір экономиканы басқа арнаға бұру керек. Экономикалық саясатымызды қолға алған дұрыс. Мемлекеттен жиі қолдау көруді әдетке айналдырмау керек. Ол болмайды. Себебі қазір әлемге бірігу бірлесу процесі кірігіп жатыр. Бәсекелестікті арта береді. Сондықтан да бұл жағдай біздің алдымызға үлкен мақсаттар қойып отыр. Төрағаның сөзінше елдегі экономикалық жағдайды жақсартып, қаржыны үнемдеуді қарастыру керек. Яғни бюджетті барынша тиімді қылуда мемлекеттік компаниялардың қатысы бар екендігін айтты. Жиында сонымен қатар шағын және орта бизнесті іске асырып отырған кәсіп иелеріне түрлі қаржылық жағдайларды болдырмау турасында кеңестер айтылды. Нұрлат Қонысбай, Исламбек Оспан, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал қаламыздағы Алалыкин көшесінде боллардтар орнатылмақ. Бұл туралы бүгін қаланы абаттандыру бойынша өткен баспасөз конференциясында белгілі болды. Енді кешкі сағат 8-ден кейін автомобиль жүргізушілеріне боллард орнатылған көшеме жүруге тыйым салынады. Толығырақ тілші материалында. Алалыкин қала ішіндегі саябаққа жақын орналасқан көше. Басқару пультіндегі бір ғана түймешекті басса жеткілікті. Асфальттың астынан белгіленген шектеулі уақыттан кейін жүруге болмайтынын ескертетін телескоптық бағандар шығады. Егер де осындай жол бұғаттағыштары қысқа аязға, суық пен қарға төтеп берсе, онда келесі жылы бұндай құрылғыларды қаланың басқа да аудандарына орнату көзделіп отыр. Как новый мы асфальт положим? Жаңа асфальт салған кезде бізде қалада түнгі жарыстар басталды. Егер де бізде жол полициясы болмаса, әсіресе жастар жағы оған назар аудармайды да, жылдамдықты арттырып жібереді. Ал баллардтар орнатылғаннан кейін бұлай жүруге болмайды. Келіңіздер, қыдырыңыздар, демалыңыздар, бірақ көше бойында жылдамдықты арттырып жүрмеңіздер. Бұдан бөлек қаламызда жол маркерлері жүргізілетін болады. Оларды Бүркіт кафесінің жолынан бастап, Алматы бағытына дейінгі жол айрығына дейін салады. Маркерлер күн сәулесі арқылы қуаттанатын болады. Ал түнде жарық шашып, жүргізушілерге ескерту белгісін береді. Әзірге жарық маркерлері шетелден сатылып алынады. Сондай-ақ баспасөз мәслихатында қаланың абаттандыру жұмысына 2 миллиардтан астам теңгеге жуық қаржы бюджеттің бүйірін босатқаны белгілі болды. Бұл ақшаға қала көшелерінің жолдары мен абаттандыру жұмыстары және көше ағаштарын кесу жұмыстары кіреді. Меруерт Балкиева, Олжас Қаббасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Алдағы демалыс күні Қарағанды жұртшылығы спорт күні мерекесін атап өтеді. Қала әкімшілігі барша қарағандылықтарды орталық саябақта сағат 10:30-нан бастап өтілетін спорттық шараларға қатысуға шақырады. Келіңіздер, белсенділік танытып, салауатты өмір салтын насихаттауға өз үлесіңізді қосыңыздар. Құрметті көрермендер, бүгінгі редакциямызға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.